Баршаңызға қайырлы күн. Сталинге ультиматум қойған қазақ қызы Халида Маманова. Халида Маманова Сталинге хатында: егер халық жауы болсам, ендеше мені штрафротаға жіберіңіз, тірі қалсам менен және туыстарымнан барлық айыптарды алып тастауыңызды сұраймын деп жазған екен. Маман байдан тараған ұрпақтың атақ даңқы аспандап тұрған еді. Қазақ газетінің тоқтап қалмауы үшін қаржылай қолдау көрсеткен, қазақтағы тұңғыш романға бәйге жариялаған, Мамания мектебінің негізін салған бұл әулет туралы көп деп жаза беруге болар. Біздің бүгінгі әңгімемізде сол әулеттен тараған бір ғана ұрпақтың дерегін келтірмекпіз. Қазан төңкерісінен соң қазақ даласындағы бай бағландардың, текті тұқымның қуғын сүргінге ұшырағаны бәрімізге белгілі. Бір ғана Маман әулетінен 15 адам ату жазасына кесілді. Сол әулеттен шыққан, сол әулетке қатысы бар 36 отбасын жер аударып жіберді. Біздің кейіпкеріміз медицина ғылымының докторы Халида Маманова осы әулеттің тұқымы еді. Халида Маманова өмірбаянына Талдықорған облысы, Ақсу ауданы, Қарағаш деген жерде ірі малшы Есенқұл Мамановтың отбасында дүниеге келдім деп өз қолымен жазыпты. Оның әкесі Есенқұл 58-ші баппен сотталып, 3 жылға Қазақстаннан тыс жерге жер аударады. 1928 жылы мал мүлкін кәмпескелеген соң, Есенқұл бала шағасымен Чкалов қаласына келеді. Осы жерде байырғы бай баласы Есенқұл қара жұмысқа тұрып, оның әйелі тігін фабрикасына жұмысшы болып тұрады. 6 баланың үлкені Халида ол кезде бар болғаны 10 жаста еді. Айдауда жүрген Есенқұл құрт ауруымен ауырып, сол дерттен айықпаған күйі көз жұмады. Осы елде Халиданың ең кіші інісі шетінейді. Қалған отбасы мүшелері 1932 жылы Алматыға әзер оралды. Халида Есенқұл қызы ата жолымен білім қуғысы келеді. Әуелі қысқа курстарда, одан кейін техникумға, сосын медицина институтына оқуға түседі. Бірақ байдың қызы Халиданың тегін білген соң, оны оқудан және комсомол қатарынан шығарады. Алайда түрлі сынақтардан өтіп, оқуын қайта жалғауға мүмкіндік алған Халида осы оқу орнын сәтті бітіріп шығады. Халида оқу оқып жүргенде де, одан бұрынғы және кейінгі уақыттарда да Халиданың анасы әркез қашан айдауға әкетер екен деген күдікпен қос шабаданға киімдерін, керек жарақтарын салып, әркез кешке қарай әлгі шабаданның бір бұрышына кішкене нан салып, ауыстырып, күдікпен ғұмыр кешіп жатады. Халиданың отбасындағы бұл үрейлі күй 1958 жылға дейін жалғасады. Халида Есенқұл қызы 1941 жылы Қазақ медицина институтын емдеуші дәрігер мамандығы бойынша аяқтайды. Ғылым академиясының физиология институтының аспиранты болып, оқуын жалғастырмақ болады. Бірақ екінші дүниежүзілік соғыс басталып, 1942 жылдың ақпанында соғысқа аттанады. Медицина институтын бітірген әр түлекке берілуі тиіс кіші лейтенант шені Халида Мамановаға бұйырмайды. Тіпті соғыс даласында медбике болып жұмыс істеуге де рұқсат етілмейді. Себебі ол бай тұқымы сенімсіз элемент. Сөйтіп, Халида соғыс даласында бейіт пен окоп қазу жұмысына жегіледі. Міне,
Осы уақытта Халида Маманова Сталинге хат жазады. Хаттың мазмұны: халық жауы болсам, айыпкерлер ротасына жіберіңіз. Тірі қалсам, менен және туыстарымнан бүкіл айыпты алып тастаңыз дегенге саятын. Осылайша Халида айыпкерлер батальоны штрафбатқа кетеді. Соғыстан оралған соңда Халида Маманова штрафбаттағы азабы туралы ешкімге ақтарылып сырын ашпапты. Халида Берлинге дейін тірі жетеді. Әскери қызметі 821 батальонда жалғасып, Маманова амбулатория бастығы болып тағайындалады. Бұл батальон Сталинград түбіндегі кескілескен шайқасқа басынан аяғына дейін қатысқаны белгілі. Одан соң 4-ші Украина, 3-ші Беларусь майданының құрамында Балтық жағалауын азат етіп, 1-ші және 2-ші Украина майдандарының құрамында Польша, Чехословакия, Германия, Австрияны азат етті. 1943 жылы Халида Есенқұлқызына медициналық қызметтің аға лейтенанты деген шен берілді. Одан бөлек Сталинградты қорғағаны үшін 1941-1945 жылдары Ұлы Отан соғысында Германияны жеңгені үшін медальдарымен және Қызыл жұлдыз орденімен марапатталған. Халида елге капитан шенімен қайтады. 1946 жылы Қазақ медициналық академиясында патологиялық физиология кафедрасына жұмысқа тұрып, 1950 жылы кандидаттық диссертациясын жазып бітеді. Бірақ Халида Маманова бұл жұмысын қорғай алмайды. Себеп бай тұқымы. Сол уақытта Халида Маманованың ғылыми жетекшісі Глозман шәкіртіне ғылыми еңбегін КСРО-ның өзге елінде қорғап қайтуға кеңес береді. Нәтижесінде Халида Маманова ғылыми диссертациясын Мәскеуде қорғап, медицина ғылымдарының кандидаты деген атақ алды. 1959 жылы Ақтөбе қаласында жаңадан медицина институты ашылып, бұл оқу орнының ректор болып тағайындалған байырғы курстасы Халиданы кафедра меңгерушісі қызметіне шақырды. Маманова сол қызметте 20 жыл жұмыс істейді. Докторлық диссертациясын қорғайды. Негізгі ғылыми еңбектері патология, физиология мәселелеріне арналған. Халида Есенқұлқызы Маманова әртүрлі ауру кезінде ағзада туатын арнайы емес реакцияларға сипаттама берді. Оның қатерлі ісік туралы ғылыми еңбектері Парижде өткен халықаралық конгресте оқылады. Халида Есенқұлқызы студенттер арасында халық аспаптары ансамблін құруға мұрындық болғаны үшін ұлтшыл деп айыпталып, социалистік ағарту және білім беруге қауіп туғызушы ретінде бағаланады. Халида Мамановаға Мексика және Орталық Америкаға шақырту келгенде КСРО сыртқы істер министрлігі рұқсат бермейді. Есесіне социалистік Болгарияға шығуына қарсылық танытпаған. Ақтөбе дәрігерлерінің делегациясының құрамында Болгарияға аттанған Халида Маманованың бірнеше күн демалыстан соң суға кеткен денесі табылған. Судмедэксперттер оның кешқұрым суға кеткенін айтады. Ал туыстары, таныстары оның дәл сол мезгілде суға түскенді ұнатпайтынын тілге тиек етеді. Марқұмның денесінен көгерген үлкен дақ байқалған. Оны дәрігерлер суға кеткенде бірдеңеге ұрып алуы мүмкін деп болжам жасаған. Әлдекім ұрған да болар. Марқұмның денесін тек 2 апта өткен соң ғана туыстарына берген. Қазақстан Республикасының 1993 жылы 14 сәуірде шыққан
репрессия құрбандарын жаппай ақтау туралы заңына сәйкес Халида Есенқұлқызы Маманова репрессиядан зардап шегуші деп танылып, ақталды. Қазіргі таңда Ақтөбе қаласындағы оңтүстік батыс ауданының бір көшесі Халида Есенқұлқызы Маманованың атына берілген.